Түркмен малайында шаш тарашханада эшләп ята. Мен кирдем дә, мен әйтәм, менә кибеттә кирдем, ипи алдым, арыш ипин алдым. Ит пешеп ята. Әйдә мен кунакка, мен әйтәм. Анда берсе кәнәфи, кәнәфидә утыра. Муаның өлкәнрәк яше му шаш тарашханада шулты парикмахер егет түркмен малайына караганда өлкәнрәк инде. Карыйм тегенең реакциясына. Мен әйтәм тегенәргә, түркмән малайына, калдыр кешене, бер 3 сәгатьтан кайтырсың, шунда дәвам итерсең, мен әйтәм, шешен алу. Хәзер мен әйтәм, әйдә киттек дигән булам. Тегене үзем карыйм, нәрсә әйтер икән. Теге безнең кеше түгел, шул яктан килгән кеше, бәлки ул теге әйтә урысча чувство юмора. Шуңа күрә ул аңламагандыр, уйлагандыр, мен шунда әйтәм икән дип. Мыр-мыр-мыр килә, бер нәрсә әйтми. Теге алар да тик үзәк Асияда өлкәнрәк кеше булса хөрмәт итәләр. Бу инде урта яшьтә кеше инде кемнең чәчен алалар. Шуңа күрә ул мыр-мыр килде дә, мин аңламадым нәрсә әйткәнне, шын дип уйлаган. Алар, а бу көлә. Гел шул теге көлеп, нитеп, күңеләшеп торалар. Менә шул әйтәсе килә, ул безнең кайсы вакытта теге кин ашуы килә, а мен әйтәм, без алардан иң яхшыны үрнәк алырга тиеш. Әнә мин вакытында 8-нче елны Таҗикстанга бардым, Хуҗанд шәһәрендә. Анда миңа таҗиклар сокланып әйтәләр иде: татар хатыннары яз көнне иң беренче яшелчә теге теплицаларда җитештереп, китереп базарга саталар, шундый тырыш татар хатыннары дигәч, беләсезме, ничә күңелле тыңларга шул кебек. Ни алар да бәлки кемдер кабул иткәндер, шулай хәзер инде татарлар азайгач анда үзләре дә тотынгандыр. Мин вакытында Сахалинда булган чакта практикада Корея хатыннары алар шулай эшлидер, әйе, алар да шулай булган иде ул. Менә ни төрле диңгез кабестәсенә җитештергән ризыкларны саталар иде. Менә шуны әйтәсе килә. Алар монда килеп, мәсәлән, акча ясыйлар, эшли беләләр, кеше белән сөйләшә беләләр, әйтешеп, кырылышып тормыйлар. Миңа теге бүген бүрәтәгә апамның малай әйтә, алар арасында ойшы тәртип бузып йөриләр, нәрсәләр. Мен әйтәм, алар тәртип бузылаганны күрәбез, ә күбесе елмайып, бер исерекне күрмәдем, бер кешегә акырганны күрмәдем. Алар яхшы, бик шундый кешеләр дип әйтмәс дә идем кайсы чакта. Чөнки белеп торам мин аларны. Мин вакытында китап чыгардым, фотолар ясадым. Я фотога түләми, я китапка түләми. Алар акчага шукыналар, акча дип үләрдәй торалар, акча дип шулай. Шуңа күрә мин аны әйтмәс идем, хәммәсе шундый яхшы дип. Юк, алар тәртип саклыйлар. Алар кешене менә болай ашык кычкырып сүз белән рәнҗетмиләр. Алар йомшак кына рәвештә, менә элек мин шул фатирда торганнар идем миндә, алар мине гел барсам пылау пешерә, тегене сыйлаган булалар. Шунас мин инде базарда күргәнем, шул алар ике бер туган агайны һәм атасы, инде болар атасы таләп иткәч алганнар да инде ни фатир, ипотекагама шунда 3 бүлмәле фатир шунда күчкәннәр. Мин башта уйлап куйдым иде, мен әйтәм, кара, элек миңа күрүгә шартланып итәдер, ә бу юлы бер дә шәйгә дә чакырмады мине шулай-шулай дип уйлаган. Шулай әйтәм, ә бәлки атасы яратмас дип, шуңа күрә бәлки чакырмагандыр ал, мен әйтәм. Бүтәннәр чакыра кайсы вакытта. Шулсы әйтәс килә. Алар инде элек безнең татар халкыбызда булган сәүдәгәрләр ник байып киткәннәр ул бүтән халыклар арасында. Минем фикерем буенча шул сәбәптә алар кеше белән йомшак сөйләгәннәр, кешегә акырмаганнар. Урыс әйтә, менә бик яхшы сүз бар, теге урысча әйтәм, деньги любит тишину ди. Шуңа күрә без сәүдәгәрләр әле ит сатучы кешеләрне рәнҗетеп, кешеләргә акырып бакырып, мен аңа әйткәнем, әйтәм, син кешене рәнҗетәсең. Алар икенче көнне шәһәребез алай, ну инде бер уйласаң зур инде ул, 500,000-дан артык, әммә мен әйтәм, менә монда базарга килгән кешеләр, мен әйтәм, алар күп түгел синең яныңа узган. Ә син аларны рәнҗетәсең, алар башка синең яныңа килмәячәк. Син инде нинди бал сүзләр белән чакырсаң да алар килмиләр. Шул кебек алар
Элек біздің ата-бабаларымыз юмшақ сөйлегәлінер. Иплігіне шылай. Бірді міне Екатеринбург шағарында біздің сәудегерлер хақында яман сөзлер қатырында қалмаған ұрыс халқының. Алар міне бұ лесапетлерді, нәрсе яршыларын ұздырды. Алар шылтығы православ күшінді қунақ етті. Нәрселер сыйладылар, ақша үләсділер, садақалар таратты деп. Хатта түрлі-түрлі нәрселерні сөйлейлер. Оренбурда да әлі бұлдар қайтқан ем әлі мені әнім шалтыратып тұра кеше түгі туған күнға келіп шығаймыз сен деп. Шын көбік ұлақта шағы Оренбурда кетіп барғанда бір бинаны қарасық, бір туған Хусайновлар біздің ауылда езілі күші үшін таш мәсет түзгәлінер Қазақстан шегінде. Шуларға бір ханым Маржавинді ерген мені менім бабайыма ердәм еткен бек көп. Мен аны біліп алдым. Шунда итләшәгем бар, мақсатым бар. Менә аларга һәйкәл куйырга. Аларга әйткәннәр, бездә мусулманда килешми һәйкәлләр. Шуңа күрә ул тиге бинага бер урча әйтмешек табличка шундый илеп куйган, рәхмәтен белдереп. Шундый булды ул безнең. Ул әле бер Оренбуржи дигән газеттә берсе нәрсәле Савильзон дегенме, кімме архивлардан қоямы тауып шыны язған, ол де мұсылман күшілеріні тоқландырған, ол православ күшілерін тоқландырған, хам Оренбурда православ храмны шылтығы жетісілігенде мен негізін өзіме алам деп ясаған де, анда революциядан соң Дом Советов деп түзәбіз дегенлер, храмын шартылатқанлар де, әмі негізін шылай бұза алмағанлар, ол уақытында де шылтығы Хусайновлар аны де сөйледі мен де ше тапқыр юмырқаның сарысына, шыл я сарысы білен цементіні де қошып шылай шылегәлінер де. Шына көрі ол де шартты атыл алмағанлар, шына көрі біздің тігі Дом Советов мұ, Дом Союзов мұ, алар икау баранды Оренбурда. Шылар де бірсе де шыл хама, хатта хаман де шыл татарының тігі татар бір туғанларының жетіштірген, түзген шул негізі қойған, негізін үстінде тұра ол дей, аларының шул яңа түгі бинасы дей. Көрдіңіз ме, түгіні шартылағанлар мұнаға күші жетмеген. Шын көбік татарлар хақында гүл яқшы мақтап тұрғанлар. Революциядан алар қаштылар, Японға қойда, аларыны кімді шартылаттылар, біздің әне яқтан да шартылатты, аттылар, е, ғафу етіңіз. Әне яғынан туғанларда қатта алар купе, нәрсе де кулак деп аларыны атып, юққа шығарып, көмішін бітірділер. Әттігінде алар сақланып қалды да, алар келділер де, бізге міне өрінек көрсетілер. Сәудегер неде болырға тиеш. Түп мақсатың ақша табу болса, сенанда башында ерге тиеш. Мәселен, кіші келді базарға сәудегер. Оланарға елмайып, шапты, бұтан кішіден алып келді таварын. Екінші кіші яңадан тағы шында келешек оланарға, шынарға келе. Ол юғалтмей сатып алушыны. Бізді вайымсыз тұра, юғанды тавар менде дейді тынышланып отыра. Қайс уақытта мен айтам сәудегерлерге, сіз мен айтам алығыз да мәселен. Аға, суға келді, менің да су керек әлі. Не, сіз мен айтам алығыз да мәселен, не, нәрсе деп кеттім әлі міне. Әйе, сатып алушы яныңызға келсе, сіз алығызда барып келігіз, күтігіз деп әлі кімнен алып келемі татар? Йоқ, қызғанышқа қаршы мен татарларда аны көзге ташланмады. Олар, мені шулай ерінмеші, шул ақшасына кішіге барып, әйе, суға келген, мен қазір соңырақ су алырмынан ардан. Не, не, олар, шабалар әлі қоя бірінші сафыны егіріп бараларда, бір сатып алушыдан шынардан олалар шул хақ білен шенге кетіріп саталар. Міне нешек алар, алар ойлылар, әгер де қазір сен сұраған нәрсе болмаса, ертеге сен ол янына келмесіңді, ескәтші, мұнарда мен алмаған едім де. Міне мұны көргәш еді, мені неше күші айтты, міне бір кебітті орыс малай айты. Міне мен де аяқ кемін алғанда гүл шул бір кішіге барам, шынки ол мені хақын зор түшіріп береді. Жәмәғат мен аны кебітті барды, міне бұл тарафта, анда ол шындай ботинкаларын алдым, бәрібір шул Қытайныңқы тігінде де яңғыр астына ләксәң бірек іріп кете, әлі Гені Букинда көрсеткен еді бет. Бір шонда серия бар еді. Счастливый вместе деген шонда Қытайныңқы де шулық де ұлтаны түсіп кетті, нәрсемі де түбі шон кібік. Аны сифаты шондай, тігінде де шондай түбен сифатлы
А бу шатлана анарга котуртуп бейесин айтелер да соңудан чүрө чүрөлөр да киши ии ярты хакка бирди. Айтырсың кайсы убакта киши уйлап да куя. Хакын чүрүп бу үзүнө буруш мен анын алдына бурчлуу болдум деп катта шулай киши нетип кетет. Тиги жылмайып кына тагы келиңиз, тагы келиңиз деп. А биздин татар кишиси биринчиден сиңа туруп чап, мый сиңа келек товарны. Yok dedi de ayda uzun anda ya elektrik konvertler buladı hazır yok indi ya uz bilen işlerime şığılına başlı ya telefonla söyleşe yenerse onlar neşik bizni kişini mine satıp alışını tıglay bulay jılı sözler ben şulay karşı alıp gitmesin deyip gül şu kişi yanına tağı gitsin deyip şulay ümitlenip alar kişini kişiye hizmet ete bizni kişi yok çünkü bizni söyledim indi nesiller буынан буына тікілген шул сәудегерлер нәсілі үзілген революция уақытында алар сақланып қалған аларға Мәскеуден алай басым ясамадылар алардан тәләп итмәділәр алардың сәудегерлерін жоқ итмәділәр чөнки алар базарлар уақытта құтырып тұрады һәм әлі Оренбург түстүбә Солилецк урышайында шунда хатта Үзәк Асияда килгән өзбекләр қауыннар сатып торалар ие аларын үзілмәді. Бізді үзілді, бізді татар сәудегерлеріні юққа шығардылар, алар шетелге қошып, балалар аларын кіші болды, профессорларға айланып, Татарстанға келіп сөйледілер, Японияда, хәм Түркияда, хәм Америка Құрама Штаттарында, Финляндияда түрлі елдерде кіші болып кеттілер. Алар уақытында кетмесе, біздің хүкіметке қызмет етіп, қазірде атанылған адамдар бұлар еді. А бізді міне шул тігі сәудегерлер, купецлар деп тік, ішші деп. Әтей мәрхүм айтады, революциядан соң шул комсомоллар, шундай ішлемеген ілік ялқаулар, есіріп қойсақта ергенін білмей, татарда болмай бейді, ол болмаған алай. Шулар де келіп де, байларынды ренжітіп, елатып де, ерейлер еді, шулар де хұжа болды ауылда де. А ішшілер, кім қойсылары бейді, мирает деп атағанлар орыста. Алар бейді ішші болған көбісінше, өзілер ішлегенлер аларыны. Шуна көрі ішші болған, шуна көрі енді келішмей аларыны, яманларға қойса арасында барлыр, ялқаулар. Әмі кен көлемді алар шу қызметке нешекті нәрсе енді терін ағызып нәрсе деп айтылар. Тағы нәрсе шул күшін қойып ішлегенлер енді. А бізді қазір қызғанышқа қаршы шул нәсілдер үзілгеш, біне біздің қая барма, ол шул базарда да сатушы алар ата бабаларының тігі ғадәтлерінің нешек айтыны, нәрсе үзіліп қалған мәхрум еткен нәраларыны, шуға көрі алар нешек күші білән сөйлешеді білмейлер, шуға көрі елмаймейлер да, ашықта бар қазір қайсылары, базарға барасың, аласың, алар яңа-яңа тек міне ем-ешіл өлен бет кішкіне жер астына шыға башлай бір нетіп кешіп, шон көбік біраз көріне, әмі кен көлемді шылай күрләп өсіп тұрған ұйық. Аларының милетлері арасында шонды үш, шонды сәудегерлер, алар кен көлемді, алар күл міне көзге ташылана, алар юғалмай бүтен иллерге де барып, шонды сәуде етіп, ақшая сабет алар. Болсын бір, мәселен, кіші, ғайла кішісі мәжбүрі ол кетсін шол Үзәк Асияға. Ол анда базарда ішілі аламы? Менімше, жоқ. Шынки ол мұнда енді ұнтылған бүтін сәләтләрі, сәудегер сәләтләрі жоқ аны. Айы, алар бір қайшанда жоғалмай. Елік айткәлләрі енді ұста құллықта да жоғалмас деп. Шуға көрі жәмәғат бізге қар үлкеде, ұрша сфері, област қар үлкеде шында сәләтлі болырға тиіш, кімнің ата-анасына келген ме, әллә өзі тумыштан бір сәләті бар ма, шолыны мәселен гүл қолланып, кіші өзін өстін тігі нейін нәрсе әбетелер енді ұсталығын өстіріге тиіш, келешекте бір қашан пайдасы болыр деп. Мен шоңбілен тамамлайсың келе, иқтибар үшін рахмет, есен сау еріңіз.